Аймақта мемлекеттік қолдау бағдарламалары қалай жүзеге асуда, жұмыспен қамту жай қалай, аталған салада жүргізілген сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне сыртқы талдау нәтижесі не берді? Бұл мәселелер облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында қаралды. Халықты жұмыспен қамту, әлеуметтік қолдаудың қалай жүргізіліп жатқан жөнінде қоғамдық кеңестің комиссия төрағасы Аида Абибуллаева хабарлама жасады. Зерделеу барысында жұмыс берушілер вакансия туралы, яғни бос жұмыс орны жайында электронды еңбек биржасына уақытылы жариялай бермейтіні, соның салдарынан ақпарат жұмыс деушіге жетпейтіні айтылды. Шетелдік жұмыс күшін тарту ісінде көршілес Өзбекстаннан келетін мигранттар есепке алына бермейді. Соның салдарынан миллиондаған салық төленбей қалып жатқаны да жасырын емес. Еңбекші мигранттар мен жұмыс күшін реттейтін арнайы жүйе жоқ. Мигранттар бізге ережеге сәйкес екі категориямен келеді. Бағбан және үй қызметшісі болды. Ал құрылысшылар ол тізімде жоқ. Ақиқатында мыңдаған құрылысшы салық төлемей жүр деген сөз. Ал бұл қаншама ақша мемлекет қазынасын айналып өтіп жатыр. Осы ретте бірнеше ұсыныс та ортаға салынды. Биылға Қызылорда қаласы бойынша субсидияланатын жұмыс орындарына 2700 адамға жолдама берілген. Ал тексеру барысында оның 44-ті жұмысқа мүлден бармайтыны анықталған. Еңбекақы төлеуде де бал ұстаған бармағын жалайдыға салып, басшылық құрамға 13 есе артық сыйақы жазылған фактілерде мәлім болды. Бұл жағдай арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету балалар орталығында орын алған. Бюджет қаражатын артығымен жұмсап, шалқығандарды антикор тәубесіне түсіріпті. Антикормен анықталған сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою жөнінде 10 ұсыным берілді. Кеңес отырысы туралы толығырақ апталық шығарым жұтаған ақпаратты қысыраптамалық бағдарламасынан көре аласыздар. Айнұр Тұңғышбаева, Айбек Қаржобай, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.